қазақ airді сатып алу арқылы вьетнамдық әуе компания оның қарзында жапты 38 миллиард теңге берешегін өтеп берді көлік министрінің айтуынша бюджет әуе кемелері біздің нарыққа кіру арқылы билет бағасына да әсер етпек бірақ қаншалықты екені айтылмады әйтсе де мүм жаңа жұмыс орны жеткізді елдегі бірнеше әуежай қосымша инвестициялар салу шартмен жаңа әуе компаниясына сенімгерлік басқаруға беріледі компания қазақстанда қосымша виджет әуе компаниясының жиырма рейсі іске қосылады жалпы ел аумағында елу әуе бортына жеткізу жоспарланып отыр бұл дегеніміз бес жылда мақсат орындалса инвестиция сомасы 5 миллиард теңгеден кем болмайды салыстырсақ нарықта жиырма үш жыл бойы жұмыс істеп келе жатқан эйр астана әуе компаниясының елу әуе борты бар